Бүгін бас қаланың туған күніне орай Елорда кітап тайм көрме жәрмеңкесі ұйымдастырылды. Шараны Ұлттық академиялық кітапхана мен қалалық әкімдік бірлесіп ұйымдастырды. Көрме жәрмеңке аясында отандық баспалармен қатар Иран елшілігінің де кітаптары сөреге қойылды. Сондай-ақ суретшілер мен қолөнер шеберлерінің өнімдері көрмеге шығарылды. Ашық аспан астында өткен шараға суретшілер, зиялы қауым өкілдері мен қала тұрғындары қатысты. Кітапты дәріптеген өте жақсы. Осы біздің азаматтар, әсіресе жастар кітапты оқыса, олар тек қана білімді болмайды. Олар оған қосымша басқа нәрсені үйренеді. Рухани нәрсені, мәдениетті сөйлей үйренеді. Сондықтан орны бөлек, мен үшін өте керек нәрсе бұл.